ел аумағында 39 есірткі зертханасы жойылды бұл туралы президент қабылдауында болған ішкі істер министрі ержан сәденов мәлімдеді сондай ақ тек өзінде 31 бір тоннадан есірткі прикурсордың 79 тоннасы тәркіленген Нашау қорлыққа қарсы күрес жөніндегі үш жылға арналған кешенді жоспар бар министр оның іске асырылуы туралы ақпарат берді алаяқтардың да айласы азаяр емес жыл басынан бері нөмірлерден шалынған миллион қоңырау заңға контенті бар он сайт анықталған ел бойынша жалпы кісі өлтіру бұзақылық ұрлық қарақшылық тонау және мал ұрлығына қатысты қылмыстар саны айтарлықтай төмен деген. қасым жомарт тоқаев құқықтық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздік деңгейін одан әрі арттыруға бағытталған бірқатар тапсырма берді бүгінгі күнде жағдай тұрақты аса ор қылмыстардың жалпы мүлік қылмыстар жеке басына бағытталған қылмыстар бойынша қылмыстар азаюы оның ашылуы жақсарды президентке жасөспірімдер қылмысы бойынша оларды қорғау бойынша атқарылып жатқан жұмыстар бойынша баяндадым